Сіздерді 7 мамыр, Отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Аға ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметінде айтулы үлес қосқанын біз мақтан тұтамыз. Сіздерді тәуелсіз мемлекетіміздің айбынды мерекесі, 7 мамыр, Отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Мерекемен құттықтай отырып, баршаңызға зор денсаулық, мол табыстар тілейміз. Еліміздің өркендеу жолында атқарып жатқан ізгі қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, мол бақыт және бейбіт өмір тілейміз. Біздің тәуелсіздігіміз бен тұтастығымызды, тыныштығымыз бен бейбіт өмірімізді қас қақпай күзетіп, еліміздің қорғаны болған әскерилеріміздің айбыны арта берсін. Сіздерге бейбіт өміріміз бен бақытты болашағымыз үшін алғысымызды білдіреміз.